Сұр тышқанның образын қалыптастырмау үшін не істеу керек? Мен, Сая Абдуғани, Қазақстан Республикасы этикет мектебінің негізін қалаушымын. Қара киім немесе сұр киім киіп, оны қалай ашуға болады? Егер аяқ киіміңіз барлығы сол түсте болса, әрине, сіз тек қана сол кейіпке ендіңіз деген сөз. Мысалы, көйлегіңіз қара немесе сұр, оған сіз ақшыл түстегі аяқ киімменен стиль градусыңызды бірден көтеріп жібере аласыз. Және аксессуарлар, қолыңызға тағатын, мойныңызға, құлағыңызға тағатын аксессуарларыңыз, белдігіңіз болуы мүмкін. Басқа ашық түстегі көйлегіңіздің образын, түсін өзгертіп жіберетін, ашып жіберетін бір ерекше түстерменен үйлестіріп алуыңыз керек. Әсіресе аяқ киім. Неғұрлым қара аяқ киімнен алшақ болып, соғұрлым ашық түсті аяқ киімдерге үйір болатын болсаңыз, стиль градусыңызды бірден өсіріп жібересіз.